Өзгеде ақпараттар. Асыл жар, аяулы ана, сүйікті келін, хас шебер. Біз келесі сюжетте мүгедектер арбасына таңысады. Өмір жолынан жаңылмаған Анар Хамитова жайлы айтқымыз келеді. Кейіпкеріміз 13 жасында екпенің салдарынан сал болып қалған. Содан бері тағдырдың талай тауқыметін көрсе де сағы сынбады. Тұрмыс құрды, сәбилі болды. Бүгінде әдемі әшекей жасаудың шеберіне айналған. Күйеуіме масыл болмас үшін бір көмек болсын деп далаға шығып сатып жүрдім. Өйткені қазір өзің бірдеңе әрекет жасамасаң, государство қарап отыра берсең, дальше отыра берсің. Қолы қалт ете қалса, қарап отыруды жөн көрмейді Анар. Түрлі әшекейлерді әрлейді, сәндейді, сатқанынан тапқанын қажетті дәріге жұмсайды. Дәрі демекші Анардың ауруы 13 жасында басталған. Прививка салып сосын бір айдан кейін осы әлсіздік пайда болды. Оның врачтар басына дұрыс диагноз қоймай, басқа диагнозбен емдеп-емдеп мен вообще мүгедек қылып жатыр. Қатерлі дерт қаршадай қыздың жанын ғана қинаған жоқ, жастығын ұрлады. Өйткені Анар бұл аурумен 16 жыл күресіп келеді. Ағзасы дәріге тәуелді, диагнозы мистения, яғни бұлшық еттерінің жұмысы әлсіз. Әр 4 сағатта дәрі ішпесе аяқ қолы істемей, тынысы тарылады. Сондай сәтте демеу болған жандардың бірі болашақ жары. 2008-ден бастап, сол 2015-ке шейін өзім қарсы болып жүрдім. Өйткені жалғыз ол, мен еще ештеме істей алмаймын. Содан қорқып жүрдім, бірақ өзім сенен басқа ешкімге үйленбеймін деп көндіріп алып кетті. Осылайша Анардың аяғы жүруден қалған кезде жолдасы үйленейік деп ұсыныс жасайды. Мәрт жігіттің махаббатына бөлінген ару жартаңдаудан жаңылмадым дейді. Дәрігерлердің қарсылығына қарамастан бала сүйді де армандайды. Бүгінде жанұяда Зәуре Темірлан есімді бүлдіршіндер өсіп келеді. Күйеуім келеді ғой, мен шашым тарап, шашымды өріп, жуындырып сөйтіп кеткенде көздері домалып, күйеуің ба деп, иә, екі балам бар, күйеуім бар десем бәрі бүйтіп ойбай деп таңғалады. Жас отбасының ата-анасымен бірге елордада пәтер жалдап тұрғанына 4 жыл. Асыраушысы отағасы ғана болғандықтан нағашыбай электрик болып бірнеше жерде жұмыс істейді. Біздің түсірілім топ барған сәтте де жолдасы күнкөріс қаммен жүр екен. Анар бірінші топтағы мүгедек бола тұра үй кезегіне де тұра алмаған, өйткені оған тұрақты тіркеу керек, тіркеуге тағы үй қажет. Сағат сайын шетін дәрісінен бөлек жылына 2 рет 4 миллион теңге тұратын кешенді ем алуы керек. Ал әшекейден тапқан азғана нәпақасы күнкөріс қажеттілігінен аспайды. Жылы мезгілде далада сататын еді, ал қазір күнде суыды. Пәтер иелері көбісі мені не алғысы келмейді үйлеріне жалға тұруға. Менің арманым сол өзімнің баспанам болып, жазылып, балашағаммен бақытты өмір сүру. Анар Хамитоваға көмек қолын созам дейтіндерге байланыс нөмірлері экранда көрсетілген. Раушан Сайлауқызы, Олжас Берікбай, Жандос Манашев, Қуаныш Ғалымұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.